Ақтауда жол бойында өртеніп қаңқасы қалған автобустың ішінде оқушылар болмаған. Төтенше жағдайлар департаменті бұл апаттан ешкімнің зардап шекпегенін мәлімдеді. Ішінде балдар бар. Әлеуметтік желіде желдескен бұл видео көпшіліктің зәресін алды. Бірақ автобус ішінде ешкім болмапты. Тек көшеде кетіп бара жатқан жаяу жүргіншілер жан-жаққа қашып үлгерген. Оқиға қаладағы бірінші шағын аудандағы жолдың бойында кешкі 6-лар шамасында болған. Көгерлердің айтуынша, ПАЗ маркалы жолаушылар автобусы көшеде кетіп бара жатқан жерінде от қоранған. Өрт сөндірушілер қызыл жалында 5 минуттың ішінде ауыздық тапты. Қаза тапқандар мен зардап шеккендер жоқ. Алдын ала болжам бойынша өрт автобустың қозғалтқыш бөлігінен тұтанған. Толығымен сөндірілді. Сосын біздің қызметкерлермен ішіне кіріп, бәрін қарап шықты. Ешқандай балдар, адамдар, несі, шеккендер, өлген нелер анықталған жоқ. Содан кейін біз автобустың егесімен сөйлескен кезде, автобустың егесі өзі бізге мәлімдеме берді. Үйінен өзі жеке автобусы екен, өзі жеке жаңағы қалаға шыққан кезде жаңа жолда осындай өзі автобусы да өзі болғанын бізде растады.